Елімізде жанармай қымбаттады. Оған себеп Brent мұнай маркасы бағасының өсуі. Бұл туралы табиғи монополияны реттеу агенттігінің баспасөз қызметі хабарлады. Сонымен дизель отынының 1 литрі 94 теңге болса, АИ-80 маркасының 1 литрі 89 теңгені құрады. Ал АИ-92 жанармайының бағасы 110 теңгеге көтерілген. Ал бұған дейін дизель отынының 1 литрі 90 теңге, АИ-80 маркасының литрі 86 теңгеден саудаланса, АИ-92 мен 93 маркалы жанармайдың 1 литрі 106 теңге болды.